Әлия үшін бұл күн өміріндегі ең бақытты күндердің бірі сияқты көрінді. Күйеуі Арман оны құшағына қысып, екеуінің қаладағы ең үздік мейрамхананың иесі болатынын айтты. Оның әрбір сөзі сенімді естіліп, болашаққа деген үлкен үміт сыйлады. Әлия бұл арманды көптен күтті. Екеуі бірге еңбек етіп, өз кәсібін ашып, болашақтарын бірге құрады деп сенді. Атасынан қалған жер сатылып, қомақты қаржы банк шотында тұрған еді. Ол бұл ақшаны атасының аманаты деп есептейтін. Ұзақ уақыт бойы оған қол тигізуге батпаған. Бірақ Арман бәрін әдемі жеткізе білетін. Ол бұл бизнестің өздерінің отбасы үшін үлкен тірек болатынын айтып, болашақта балалары осы кәсіппен мақтанатынын жиі қайталайтын. Балалы болу екеуінің де арманы еді. 10 жыл бірге тұрса да, перзент сүйе алмаған. Сондықтан ортақ кәсіп жаңа өмірдің бастауы сияқты көрінді. Арман өзінің серіктесі Сәуленің барлық құжаттарды дайындап қойғанын айтып, Әлияның алдына қағаздарды қойды. Ертең банкке барып бірнеше жерге қол қойса болғаны деді. Әлия құжаттарды ашып та қарамады. Себебі ол күйеуіне өзінен де артық сенетін. Арман Сәулені тек іскер әйел ретінде таныстырған. Әлия да оны қарапайым іскер серіктес шығар деп ойлады. Бірақ Арман ең маңызды шындықты жасырды. Сәуле оның көңілдесі еді. Оның құрсағында Арманның баласы өсіп жатқан болатын. Ал мейрамхана ашу жоспары Әлияның мұрасын пайдаланып, кейін жаңа отбасымен бақытты өмір сүрудің айласы ғана еді. Келесі күні олар банкке келді. Әлия қатты толқып отырды. Несие рәсімделсе, жаңа өмір басталатындай сезілді. Қызметкер құжаттарды тексеріп отырып, мұрагерлік туралы куәліктің көшірмесін сұрады. Әлия оның көлікте қалғанын есіне түсіріп, сыртқа шығып кетті. Құжатты алып қайта кіріп келе жатқанда, банк ішіндегі банкоматтардың жанынан Арманды байқап қалды. Ол қасында тұрған жүкті әйелмен күлімдеп сөйлесіп тұр екен. Әлия байқатпай бағананың тасасына тоқтады. Арман әлгі әйелдің белінен құшақтап тұрды. Артынша алақанын оның ішіне қойып, ерекше мейіріммен сипат. Оның жанарындағы махаббат пен қамқорлықты көрген Әлия бәрін бір сәтте түсінді. Бұл жай ғана серіктес емес еді. Бұл оның күйеуінің сүйген әйелі болатын. Әлияның жүрегі мұздап сала берді. 10 жылдық сенім, махаббат пен арман бір сәтте күлге айналды. Ең ауыр соққы оның басқа елден бала күтіп жүргенін көру болды. Біраз уақыттан кейін ол өзін әрең жинап, банк қызметкерінің жанына қайта келді. Арман ештеңе болмағандай күлімсіреп отырды. Қол қою ғана қалды деді. Әлия үндеместен қаламды қолына алды. Барлығы оның келісім береді деп күтті. Бірақ ол құжаттың үстінен үлкен етіп сызып шықты. Мен бұл келісімнен бас тартамын деді. Банк іші үнсіз қалды. Әлия сөмкесін алып күйеуіне бір ретте қарамай сыртқа шығып кетті. Әлия банк ғимаратынан шыққан бойда ең жақын досы Данаға хабарласты. Даусы дірілдегенімен көзінен жас шықпады. Маған біраз уақыт сенің үйіңде тұруға бола ма деді. Дана ешқандай сұрақ қойған жоқ. Ол құрбысын бірден үйіне шақырды. Сол күні кешке Әлия телефонындағы ескі нөмірін жарамсыз етті. Кейін банк қосымшасына кіріп, атасынан қалған ақшаның барлығын ешкім білмейтін жаңа есеп шотқа аударды. Бұл шотқа Арманның ешқандай қол жетімділігі жоқ еді. Ол өткен өмірімен байланыстың бәрін бір күнде үзді. Ал Арман кешке қарай мазасыздана бастады. Әуелі әйелі ренжіп кеткен шығар деп ойлады. Бірақ телефон өшірулі болды. Үйге барса Әлия жоқ. Анасының үйінде де жоқ. Достарының ешқайсысы ештеңе білмеді. Көп ұзамай банктен қоңырау шалып, Әлия қол қоймағандықтан несие берілмейтінін хабарлады. Артынша мейрамхана жалдайтын ғимараттың иелері алғашқы төлемді талап етті. Арманның барлық жоспары бір сәтте күйрей бастады. Сәуледе мазасызданып ақшаның қайда екенін сұрады. Жөндеу жұмыстарын бастап қажетті құралдарды алу керек екенін айтты. Арман бәрі бақылауда деп өтірік айтқанымен іштей қатты қорықты. Күндер өте берді. Әлия еш жерде көрінбеді. Арман өзінің тығырыққа тірелгенін түсінді. Ақша жоқ. Бизнес жоқ. Әйелі жоқ. Ажырасуға да мүмкіндік болмады. Себебі Әлияның қайда жүргенін ешкім білмейтін. Қарыздар көбейді. Бұрын мақтап жүрген адамдар енді одан теріс айналды. Ал Сәуле күн өткен сайын көбірек талап қоя бастады.
Дәрігерге қаралуға, баланың қажеттіліктеріне ақша керек еді. Бір күні Арман жұмысындағы мерекелік кеште әріптестерімен бірге отырғанда күтпеген жағдай болды. Музыка тоқтап, сот орындаушысы залға кірді. Ол Арманның атын атап шақырып, сотқа шақыру қағазын тапсырды. Құжатта әкелікті анықтау және алимент өндіру туралы талап жазылған еді. Зал іші тып-тыныш болып қалды. Әріптестері оған таңырқай қарап тұрды. Сол күні Арман өзінің беделінен де, абыройынан да айырылды. 6 ай өтті. Арман қатты өзгерді. Жұмысынан айырылды. Қарызға батты. Сот оның Сәуленің баласына әке екенін дәлелдеп, алимент төлеуге міндеттеді. Бір күні оған күтпеген жерден Әлия хабарласты. Олар сот ғимаратының алдында кездесті. Арман оны бірден тани алмады. Алдында бұрынғы момын әйел емес, өзіне сенімді, сәнді киінген, жүзінен бақыт сезілетін мықты әйел тұрды. Әлия оған ажырасу туралы құжаттарды ұсынды. Үйде мұрадан қалған ақша да өзінде қалатынын айтты. Өйткені олардың бәрі өз мұрасы болатын. Арман үнсіз басын төмен салды. Сен осы уақытқа дейін қайда болдың деп әрең сұрады. Әлия жай ғана күлімсіреп. Саяхаттадым, өзімді қайта таныдым. Өмірден не қалайтынымды түсіндім деді. Құжаттарға қол қойылған соң Әлия артына бұрылмастан кетіп қалды. Ал Арман соттың алдында жалғыз қалды. Отбасынан айырылды. Арман еткен кәсібінен айырылды. Ақшасынан айырылды. Ақыры өз ашкөздігі мен сатқындығының ауыр жазасын тартты. Егер оқиға ұнаса лайк басып пікір қалдырыңыз. Осындай қызықты хикаяларды жіберіп алмау үшін арнаға міндетті түрде жазылыңыз.